Сіздерге емдік қасиеті бар тағам туралы айтпақпын. Бұл малдың буын сүйектерінің ұзақ қайнау процесінен алынатын сорпа. Артрит, әртүрлі қабыну аурулары, ішек аурулары, аутоиммунды ауруларға ем. Сүйектің бойындағы амин қышқылдары, пролин, глицин, глютамин сорпаға сіңіп, сорпаңыз одан да әрі пайдалырақ бола түседі. Егер сіз ішек инфекциясымен ауырып, отравление болатын болсаңыз, онда осы сүйек сорпасын ішуге кеңес беремін. Сонымен қатар сүйек сорпасы буын ауруларының ауырсынуын азайтады, әсіресе ревматоидты артритте. Егер буыныңыз ауыратын болса, онда 3 ай бойы үзбей аш қарынға осы сүйек сорпасын қабылдауға кеңес беремін. Ал егер теріңіз әдемі болып жүргіңіз келсе, таза коллаген. Аман ба саналы оқырман, сіздерге сүйек сорпасын жасап көрсететін боламын. Алдымен малдың осындай жілік сүйектерін таңдап аламыз. Суға салып, жарты сағат сүйекті салып қоямыз. Осылай тазартып, суын қайтадан құямыз. Егер сізде 3 килограмм сүйек болатын болса, 6-7 литрдей су құятын боласыз. 3 бас сәбіз, 2 бас пияз, 3 бас сарымсақ, 4-5 түйір лавр жапырағы, 1 ас қасық алма сірке суы. Сонымен қатар 1 шай қасық қара бұрыш. Осылай көпіршігін аламыз және үнемі көпіршіктерінен тазартып отыру өте маңызды. Тағамды қандай жолмен пісірген пайдалырақ? Қуыру, бұқтыру, суға пісіру, буға пісіру және духовкада пісіру. Ең жоғарғы температурада піскен тағамдардың пайдасы азая түседі. Сондықтан да буға, суға пісіру, қайнату, бұқтыру және духовкада пісіру бізге максималды пайдалырақ болады. Өйткені бұндай тәсілмен өте жоғары температурада пісірілмейді. Сондықтан да осы біздің тағамымыздың бойындағы минералдар мен витаминдер барынша сақталады. Немесе керісінше қуыру тәсілімен және духовкада ең жоғарғы температурада пісірілетін тағамдардың бойындағы витаминдер мен минералдар жойылады. Қызыл қаспағы шыққан тағамды тұтынатын болса, бұндай тағамдар гликациялық тағамдар деп аталады. Ал бұл гликациялық тағамдар сіздің ерте қартаюыңызға әкеліп соғады. Күнделікті жеп отқан тағамымыздың денсаулыққа қандай әсері бар? Бұл туралы тағы ақпарат білгіңіз келсе, менің арнамнан алыстамаңыз.